Қызметтен босап қалған адамға бұдан былай жұмыспен қамту орталығы 10 күн ішінде көмек көрсетуі тиіс. Егер осы уақыт аралығында екі қолға бір күрек табылмаса, ол кісіге жұмыссыз деген статус беріледі. Бүгін Сенатта осы мәселені қамтыған заң жобасы таныстырылды. Жаңа құжаттың жаңашылдығын түсіндірген денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова құжаттың сапалы еңбек нарығын құруға бағытталғанын атап өтті. Оны дайындау барысында халықаралық еңбек ұйымының негізгі қағидалары қаперге алынып, экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының тәжірибелеріне назар аударылған. Жоба қолдау тапса, бала күтіміне байланысты демалысқа шыққандар, мүгедек баласын қарап отырған аналар және жеке қосалқы шаруашылығымен айналысатын тұлғалар өзін өзі жұмыспен қамтығандар емес, жұмыссыздар санатына жатқызылады. Мұнымен қоса, бұдан былай өзі пайдалану үшін өнім шығаратындар да әлеуметтік және мемлекеттік қолдауды талап ете алады. Оқуға баратын болса, мамандығы жоқ болатын болса, толық оқуға, мәселен, қазір профессиональный колледждерге 343 мың теңге жылдық оқу, 19 мемлекет төлейді. Стипендиясы қазір биылғы 2016 жылдан бастап 22 мың теңгенің көлемінде оны мемлекет төлейтін болады. Және егер де бір ауданнан екінші ауданға барып, бір облыстан екінші облысқа барып оқитын болатын болса, оның жататын жері, жағы, барып келетін жол қаражатын бәрін мемлекет төлейтін болады.